Рахмет, Жанна. Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінен тікелей көрсетілімді бастаймыз. Қайырлы күн. Бүгінгі біздің қозғайтын тақырыбымыз 42 500 теңге мөлшерінде бір жолға төлем тағайындау ережесі мәселесіне арналып отыр. Және бұл тақырып төңірегіндегі толық ақпаратты беретін қонағымызды таныстырып өтейін. Қазақстан Республикасының еңбек және халықты әлеуметтік қорғау министрі Біржан Нұрымбетов. Біржан Бидабекұлы, қош келдіңіз. Сөз кезегі өзіңізде. Рахмет. Қайырлы күн, құрметті қазақстандықтар, Бұқара ақпарат құралдарының өкілдері. Біз ертеңнен бастап осы шілде айына 42.500 теңгені төлеу жөнінде өтініштеріңізді қабылдай бастаймыз. Оның тиісті ережесі әзірленіп, бүгін Әділет министрлігінде қаралып жатыр. Бүгін кешке дейін тіркелет деген үміттеміз. Сондықтан осы ереже бойынша алдағы тұрған төлемдердің негізгі тетіктері жөнінде тағы да түсіндіріп өткенді жөн көрдік. Біріншіден жалпы негізгі қағидат бұл төлем 42.500 теңге жұмыс жасап, жұмыс істеп жүрген және мына карантиннің күшейтілген шаралары шектеулеріне қатысты өздерінің табысынан айырылған азаматтарға төленеді. Біріншіден енді кімге төленеді? Бұл жалдамалы жұмыскерлерге, егерде осы шектеулерге қатысты ақысыз демалысқа жіберілген болса. Бұл жерде өтінішті тек жұмыс берушісі береді. Кешеден бері сұрақтар болуадыр, егер мен жұмыстан шығып кеткен болсам, немесе мен шығарып жерсе, ол жұмыс беруші маған қалай береді деп, ол жағдайда әрине жұмыс беруші сіз үшін өтінішті бере алмайды. Бұл жағдайда біз сіздерге өтінетініміз, біздің жұмыспен қамту орталығына хабарласқандарыңыз жөн, ол күннің бәрі қазір электронды түрде жасалады, сізге сол жердегі ашық вакансияларды немесе басқа жұмыспен қамту шараларын ұсынады. Егер де ол лайық келмесе, үш күннің ішінде сіз жұмыссыз ретінде тіркеліп, сонын міндетті түрде, автоматты түрде сол мемлекеттік сақтандыру қорынан басқа жұмыссыздыққа қатысты төлемді ала аласыз. Оның мерзімі 6 ай. 6 ай бойы алуға болады. Ал енді мына жұмысшыларына беретін мекемелерге, кәсіпорындарға, жұмыс берушілерге бір ғана шарт. Олардың жұмысы бүгінгі карантинге қатысты шектеулерге байланысты тоқталмауы ол шарт. Оны жергілікті біздің аудан қала бойынша штабтар, ол жерде ұлттық кәсіпкерлер палатасы атамекеннің өңірдік өкілдері бар. Бұл штабтар сол март айынан бері жұмыс істеп келе жатқан штабтар, солар белгілейтін болады. Себебі қазіргі шектеулер төтенше жағдайға қарағанда жеңілдеу, бірақ әр өңірде бас санитарлық дәрігерлер өзгеше өздерінің де шектеулерін қойып жатыр. Екіншісі, бұл жеке кәсіпкерлер немесе жеке практикамен айналысатын азаматтар, бұл кісілер тапсырысты өздері береді. Бұл жолы біз ол кісілерге зейнетақы жарналарының не болмаса әлеуметтік жарналар төленбеген туралы талап қоймаймыз. Бұл жерде тағы да айтам, жалғыз бір шарт, олардың жұмысы осы карантинді күшейтуге байланысты тоқтап қалуы. Оның тоқтап қалғаны, тоқтап қалмағаны туралы сол аудандағы, қаладағы штаб және салық комитетінің өкілдері белгілейтін болады. Үшінші санат ол азаматтық құқықтық сипаттағы келісімдер бойынша жұмыс істеп жүрген азаматтар, фрилансерлер дейміз. Ол кісілер де өздері өтініштерін береді. Бұл өтініштер штаб арқылы өтпейді, ол тікелей беріледі. Бірақ бұл кісілерге бір шарт, осы 2020 жылы 6 айдың ішінде бір рет болса да зейнетақылық жарналарын аударуға барма жоқ па деген талап. Әрине бұл қатарға тағы да мына кәсіпкерлікпен ай сайын тұрақты түрде бірыңғай жиынтықты төлеп жүрген кәсіпкерлер де кіреді. Әрине бұл кісілерге де негізгі шарт сол өздерінің істеп жатқан кәсібі, жұмысы осы күшейтілген шаралардың шектеулердің арқасында тоқтап қалса ғана. Енді соңғысы мына өз бетінше жұмыспен айналысып жүрген азаматтар, егер де олардың осы жұмысы тоқтап қалса 42.500 теңгені алуға болады. Бұл жолғы өзгеріс өткендегідей бірыңғай жиынтық төлемді ЕСП-ні төлеудің қажеті жоқ. Төтенше жағдай кезінде сіздер төледіңіздер, соны біз ескереміз. Ал енді осы санаттағы бейресми жұмысы, жаңа жоғарыдағы жалдамалы қызметкер, жеке кәсіпкердің бәрін атап өттік. Енді бейресми еш жерде тіркелмей жұмыс деген азаматтардың ішінде жаңағы төтенше жағдайда бір рет қана ЕСП-ні төлеген кісілердің ішінен кім алмайды?
Бұл жерде біріншіден, бұл біздің мемлекеттің бюджетінен зейнетақы, мемлекеттік жәрдемақылар, атаулы әлеуметтік көмек, немесе сақтандыру қорынан тиісті төлемдер алып жүрген кісілер алмайды 42500-ді. Оны дұрыс түсініңіздер, олар мына бейресми жұмыс деген қатарына жаталмайды. Бірақ егер де ресми жұмыс деп жүрсе, жұмыс беруші ол үшін береді. Егер де оның жеке кәсіпкерлігі бар болса, ИП ол кезде ИП ретінде беруге мүмкіндігі бар. Екіншісі, осы төтенше жағдай кезінде бірыңғай жиынтықты төлеген миллионнан астам адамдар болған, бірінші рет өзінің бейресми жұмыс дегенін растаған, сол кісілермен біз біраз жұмыс жасадық, 70 мыңға жуығын біз жұмыспен қамту шараларына тартқан болатынбыз. Егер де ол азаматтар төтенше жағдай кезінде бір рет қана ЕСП төлеген азаматтар қазір жұмыспен қамту шараларына тартылып, бізде жұмыс деп жатса, әрине олар бұл жолы 42500 теңгені ала алмайды. Және де мына өткенде де сұрақ қойылған, соны осы жолы біз айтып береміз деп уәде бергенбіз. Мына студенттер мен декретте жүрген әйелдерге тағы да түсіндіріп кетем. Арнайы бұл 42500 теңге төлеуге студент деген санат немесе декретте жүрген әйел деген арнайы санат жоқ. Яғни студентке студент болғаны үшін 42500 теңге төленбейді. Өткенде де солай болған. Сондықтан бұл жолы былай студент азаматтарға арнайы студент үшін төлемейді, бірақ егер де ол жалданып жұмыс істеп жатса, жұмыс берушісі береді. Әрине, ақсыз демалысқа шығып, оның жұмыс шектелген болса, егер жеке кәсіпкер болып, немесе тұрақты ай сайын бірыңғай жиынтықты төлеп жүрген кәсіпкер болатын болса, ол жағдайда да егер жұмысы тоқтап қалған болса, осы 42500 теңгені ала алады. Ал енді осы күнге дейін еш жерде тіркеуде болмай, ресми жұмыс істемей, бейресми істедім деп өткенде бір рет қана ЕСП-ні төлеген студенттер 42500 теңгені ала алмайды. Оның себебі біздің заңнама бойынша, жұмыспен қамту заңнамасы бойынша студенттер бізде экономикалық белсенді халықтың қатарына жатпайды. Оларды жұмыссыз ретінде тани алмаймыз заң бойынша. Ол кісілер ондай жұмысшы күшінің қатарына жатпайтын азаматтардың санатына жатады. Екіншісі, декрет те жүрген әйел балаларға өзгеріссіз қалатын болды. Өткендегідей ол дегеніміз, біріншіден бала бір жасқа толғанша мемлекеттен жәрдемақы немесе сақтандыру қорынан жәрдемақы алып жүреді. Сондықтан бір жасқа толғанша 42500 теңгеге үміттене алмайды. Ал енді бір жастан асқан болса, бұл жерде өзінің жағдайына байланысты. Егер жұмысқа шығып қазір төтенше жағдай бойынша шектеліп, оны ол кісіні ақысыз демалысқа жіберсе, әрине ала алады. Егер оның өзінің жеке кәсіпкерлігі болып, немесе тұрақты түрде бірыңғай жиынтықты төлеп жүріп, қазір оның жұмысы тоқтап қалған болса, ала алады. Және де өткенде төтенше жағдай кезінде бір рет бірыңғай жиынтықты төлеп, мен бейресми жұмыс істеп жүрмін деп растаған әйелдер, олар да бұл жолы өтініштерін берсе, және де расында да жұмыстары тоқтап қалса, осы 42500 теңгені ала алатын болады. Енді келесі, тапсырысты кім қалай береді? Жалдамалы қызметкерлер үшін, жаңа айттым, жұмыс беруші береді. Сондықтан жұмыс берушілердің назарына, сіздер өздеріңіздің қызметкерлеріңіздің мына ақысыз демалысқа жіберген қызметкерлеріңіз үшін ғана бересіздер. Егер де сізде қашықтықтан жұмыс істеп жатса, удаленно дейміз, жалақысын төлеп, немесе толық емес режимде жұмыс істеп жүрсе, жалақысын алып, я болмаса еңбек заңдылығы бойынша мәжбүрлі тоқтатып, соған еңбек заңдылығы бойынша жалақысын төлеп жатсаңыз, ондай азаматтарды сіз бұл өтінішке қоса алмайсыз. Тек қана ақысыз ол кісілерді демалысқа жіберген қызметкерлеріңізді қосасыз. Оны сіздер екі порталда бере аласыздар, e-gov.kz пен еңбек.kz-те. Ол жерде өздеріңіздің мәліметтеріңізді енгізесіздер. Кәсіпорынның ана бейінді көрсеткен кезде бүкіл мәлімет өзімен өзі шығады. Әр қызметкердің иінің көрсеткен кезде бүкіл мәлімет адам туралы ақпараттар жүйелерден сізге қонады. Сол жерден тексеріп аласыздар. Тағы да тиянақты болуларыңызды өтінеміз. Мына есепшоттарын көрсеткен кезде есепшот болғанда банктік карточканың шотын емес, мына 16 символдан тұратын есепшотын көрсету керек, бірақ біздің жүйе өз сізге түзеп отырады мына толық емес деп. Жұмыс берушілер, енді кадр қызметкерлері енгізетін шығар, мына порталға кірген кезде 20 адамнан қосып
жіберіп тұруға болады. 20 адамды толдырып жіберес, келесі 20 адамды толдырып жібересіздер. Сөйтіп оны электрондық цифрлық қолтаңбамен бекітетін боласыздар. Сондықтан тағы да ескертем, мына жұмыс берушілер, сіз бұл өтінішті жұмысшыларыңызға бересіздер, егер де мына төтенше жағдайға, карантинге қатысты күшейтілген шаралардың себебінен сіздердің мекеме тоқтап тұрса, оны аудандық штабтар тексеріп алады. Ал енді жұмысшылардың өздері тапсырыс беруге қажеті жоқ, беріп әуре болмаңыздар, ол партада ол бәрібір өтпейді, порталда басқа адамдарға кедергі жасамауларыңызды сұраймыз. Сіздер жұмыс берушіңіз өтініш берген соң кейін мына еңбек кезеттегі сервис бойынша өздеріңіздің мәртебеңізді, статусыңызды көріп отыра аласыздар, сізге өтініш берілгені және ол қандай сатыда қаралып жатқаны жөнінде. Мына жеке кәсіпкерлермен, жеке практикамен айналысып жүрген азаматтар өздеріңіз үшін өздеріңіз бересіздер. Сіздерге мына екі порталдан қосымша телеграм боттар арқылы да беруге болады. Қосымша өздеріңіз туралы мәліметтер белгілейсіздер, тіркелу туралы шығады. Және де ескертеміз, сіздерге бір ғана шарт, ол сіздердің жұмыстарыңыз тоқтап тұрғаны. Мынау карантинге байланысты. Сондықтан ол сіздің жұмысыңыз тоқтамай тұрғаны туралы аудандық штабтар және салық комитеті тексеріп алады. Сондықтан да егер сіздің жеке кәсіпкерлігіңіз тоқтамаған болса, өтінішті берудің қажеті жоқ. Ал енді басқа азаматтар қалған жеке тұлғалардың бәрігі осы порталдар арқылы және телеграм бот арқылы өздерінің өтініштерін бере алады. Бұл өтініштер штаб арқылы өтпейді, ол тікелей кетеді. Сіздер телеграм бот арқылы да бере аласыздар порталдан өзге. Және де баршаңызға айтарым, бұл 42500-ге өтінішті тек егер жұмыстарыңыз тоқтап қалған болса ғана беру керек. Сондықтан өткендегідей барлық порталда, телеграм ботта астында жазба болады. Оның мағынасы осы соңғы карантинға қатысты күшейтілген шектеулердің салдарынан я табысынан айырылдым деп растайсыз, және осы мәліметтің дұрыс жалған емес екені туралы жауапкершілікті мойындап сөйтіп белгілі қоясыз. Ендігісі, мына өтініш беру тәртібіне қатысты біраз өтініштеріміз бар біздің. Біріншіден, ертеңнен бастап, бүгін біз бүкіл порталларды дайындадық, түні бойы тестілеп өткіземіз. Ертеңнен бастап 42500 еңбек кезет жұмыс істейді. Электрондық үкімет порталы жұмыс істейді және өз бетінше жұмыспен қамтылған жеке тұлғалар үшін телеграм боттар ашылып жұмыс істейтін болады. Өткенде айтқан Каспий банк пен Халық банктің порталдары әлі әзір дайын емес, олар дайындығына қарай олар да осы жұмысқа қосылады. Енді сіздерге үлкен өтініш, құрметті қазақстандықтар, осы жоғарыда айтқан түсініктеме бойынша сіздер жаңағы порталға өтініштеріңіз беретін болсаңыздар, сіздерге өтініш, бір ғана өтініш беру, оны екі рет, үш рет, одан көп мәрте бермеуді сұраймыз. Және әр порталға бір-бір өтініштен тастағандарыңызды тастамауды сұраймыз, оның қажеті жоқ. Бәрібір екінші өтінішіңіз өтпейді, бірақ ол өз кезегінде мына керісінше мұндай әрекеттер порталдарға салмақ салуы мүмкін, және де басқа азаматтардың өздерінің өтінішін беруге кішкене кедергі болады. Өткен жолы осындай жолмен 18 миллионға дейін 18 миллион рет өтініш беріп, өздеріңіз білесіздер, порталдарға кішкене салмақ түскен болатын. Сондықтан сіздерге үлкен өтініш, бір рет қана өздеріңіздің өтініштеріңізді тастаңыздар, сіздерге хабарлама келеді, сіздің өтінішіңіз қабылданды деп, содан кейін ертесінен бастап өзіңіздің жаңа статусыңызды, мәртебеңізді еңбек кезеттен көріп отырасыз, қалай шешіліп жатқандарыңызды. Сосын бұл жолы ешқандай шектеу былай үлкен қоймаймыз, осы күнге дейін үлгеру керек деген, бұл төлем шілде айына арналады, бірақ өтініштеріңізді 1-қыркүйекке дейін біз қабылдай береміз, порталдар 1-қыркүйекке дейін жабылмайды. Ал енді тағы да бір сұрақ, осы өтініштерді бермей-ақ нағып төлей салмайсыздар деген сұрақтар түсіп жатыр. Өткен жолы алдық қой, бүкіл мәлімет сіздерде бар ғой деп. Иә, бізде бүкіл мәлімет бізде бар, бірақ тағы да түсіндіріп айтып кеткім келеді. Мынау бүгінгі шектеулер карантинге қатысты, ол төтенше жағдайға қарағанда жеңілдеу, және де әр өңірде әр санитарлық дәрігердің шектеулері өзгеше.
көп мекемелер жұмыс істеп жатыр, құрылыс бар, сала, өндіріс саласы, кейбір қызмет көрсету, сауда салаларында бір шектеулерін бірақ жұмыс істеп жатыр. Сондықтан өткендегі мәліметтерді біз пайдалануға мүмкіндігіміз жоқ. Оның үстіне өткен жолы алмаған жұмыс істеп жүрген азамат бұл жолы шектеуге түсіп, ақысыз демалысқа кетіп қалуы мүмкін. Сондықтан да біз өтініш беру керек. Бірақ дегенмен де біз бүгінге мына цифрлық даму министрлігімен бірге мына проактивтік түрде, яғни өтінішсіз қабылдау мәселелерінде тағайындау мәселесін қарастырып жатырмыз. Бүгіннен бастап мына біраз кісілер алған шығар. Біз мынау өткенде 42.500 теңге сәтті алған кісілердің ішінен мынау бүкіл бәрін сараптай келіп, шектеулердің бәрін сараптай келіп, осы не болса да осы кісінің жағдайы өзгерген жоқ. Сон өзгеруде шамалы деген кісілерге біз сұрау жіберіп жатырмыз SMS арқылы. Сіз өткенде алдыңыз, бұл жолда жағдайыңыз солай ма? Табысыңыздан осы 5 жылдан айырылдыңыз ба? Табысыңыз әлі жоқ па деген. Егер иә десеңіздер, жаңа біз проактивтік тағайындасақ дейміз. Сондықтан иә десеңіз бірді басасыз. Сондықтан біз оны қабылдап сізге өтінішсіз сол төлемді тағайындау әрекетін жасаймыз. Сондықтан мынау SMS алған кісілер бүгін егер сіздер сол жерге иә деп растап бірді басқан болсаңыз, ертең жұма күні порталдарға, телеграмға өтінішті берудің қажеті жоқ. Сіз ертең өзіңіздің статусыңызды көрсеңіз, сіз үшін өтініш қабылданды деп тұрады. Сондай сіздерге баршаңызға өтініш. Соңында мен мына біздің әріптестерімізге айтқым келеді. Мына аудандағы штабтар, қала штабтары, атамекен палатасының өкілдеріне, осы ауданда жаңа жұмыс жасайтын тәжірибелі азаматтар март айынан жұмыс істеп жатыр, және осы сақтандыру қорында тағайындайтын халық азаматтар үшін үкімет корпорациясының қызметкерлеріне осының бәрін төлейтін, осы жұмыстарыңызды халықтың тарапынан сұрақтар туындатпай уақытылы және сапалы орындауларыңызды сұраймын. Рахмет. Уважаемые казахстанцы, мы с завтрашнего дня, с пятницы, начинаем прием заявлений на выплату за июль месяц 42 500. Правила мы разработали, сейчас она находится на рассмотрении Министерства юстиции, мы ожидаем до конца дня ее регистрации, поэтому я хотел бы еще раз разъяснить, по каким были правилам выплачиваться 42 тысячи тенге за июль месяц. Самый главный принцип, она будет выплачиваться людям, которые работали либо в компаниях, либо самостоятельно, предприниматели, которые потеряли доход именно в связи с усилением карантинных мер с 5 июля. Поэтому кому будет выплачиваться, я хочу еще раз уточнить. Значит, наемным работникам, если они были отправлены в отпуск без сохранения заработной платы. Заявление за вас будут подавать ваши работодатели. При этом были вопросы, если я уволился или меня уволили, как может работодатель за меня подать? Конечно, в этом случае работодатель за вас подать не сможет. В этом случае мы вас просим обратиться в центры занятости. Вам предложат вакансии открытые или другие меры обеспечения занятости. Если не будет подходящей работы, в течение 3 дней вас зарегистрируют в качестве безработного, и вы можете автоматически получать другую социальную выплату по безработице с фонда социального страхования, который выплачивается сроком на 6 месяцев, до 6 месяцев. Значит, те предприятия, руководители, работодатели, которые будут подавать заявление, я хочу предупредить, что для вас будет одно только условие. Это что ваше предприятие сегодня попало под ограничение санитарных врачей, и ваша деятельность приостановлена, и вы вынуждены отправить людей в отпуск. Значит, этот факт будет подтверждаться на местах в районе районными городскими штабами с участием представителей палаты Атамекен предпринимателей. Эти штабы не только сейчас созданы, они работают с марта месяца, потому что в каждом регионе есть свои ограничения. Вторая категория – это индивидуальные предприниматели и лица, которые занимаются частной практикой. Они будут подавать заявления сами за себя самостоятельно. На этот раз мы не будем ставить требования по уплате ранее обязательных пенсионных взносов и социальных отчислений. Здесь будет только одно условие. Их работа должна быть
приостановлена, прекращена в связи с усилением карантина. Этот факт будет проверено и подтверждено на уровне районного городского штаба и с участием органов налоговой службы. Третья категория – это лица, которые работали по договорам гражданско-правового характера, это так называемые фрилансеры. Они также будут подавать за себя, их заявление через штабы проходить не будет, но для них будет условие, которое мы проверим, хотя бы один платеж обязательных пенсионных взносов в 2020 году, то есть за истекшие полгода. И естественно, здесь также для вас условие, это ваша деятельность должна быть приостановлено, и вы потеряли доход в связи с этими ограничениями. Сюда относятся также те лица, которые занимаются предпринимательством, регулярно уплачивая единый совокупный платеж, то есть регулярные плательщики ИСП. И последняя категория – это самостоятельно занятые, которые раньше неформально работали и в период чрезвычайного положения платили единый совокупный платеж, подтверждая, легализуя свою деятельность. Значит, на этот раз мы не требуем по правилам платить еще раз ЭСП. Мы будем руководствоваться теми платежами ЭСП, которые вы заплатили в период чрезвычайного положения. Этого будет достаточно. Но из этой категории, конечно же, условия, чтобы ваша работа, сегодня деятельность, она действительно прекратилась, остановилась, и вы не имеете доходы, вы их снова потеряли. Только из этой категории не могут получить, это те лица, которые получают пенсии, государственные пособия, адресную социальную помощь или другие социальные выплаты из фонда социального страхования. То есть, еще раз поясню, что эти лица, если они наемные работники, то работодатель за них будет подавать. Если они индивидуальные предприниматели или же плательщики, регулярно, ежемесячно платившие ЭСП предприниматели, то они могут подавать. Но как неформально занятые за счет уплаченных ЭСП в период чрезвычайного положения, им 42 500 выплачиваться не будет. Вторая категория, кто не сможет претендовать, из тех, кто в прошлый раз впервые заявил, что он неформально занятый, это те лица, которые мы сегодня вовлекли в меры занятости. То есть мы на сегодня за эти месяцы почти 70 тысяч человек, которые впервые в период чрезвычайного положения заплатили ЭСП и сказали, что я неформально занят, мы им сегодня нашли работу, охватили другими мерами занятости. Конечно, эти люди, они у нас на учете, мы им на этот раз 42 500 они не получат. И следующая категория, о чем были вопросы, и в прошлый раз я обещал, что я вам дам пояснение по правилам. Первое – студенты, второе – женщины, находящиеся в декретном отпуске. Еще раз напомню, что специальной категории студенты нет, то есть за то, что он студент, 42 500 не предусмотрено. 42 500 студенты могут получить, если они работают по найму, тогда за них подаст заявку работодатель. Если они индивидуальные предприниматели или же являются регулярными плательщиками ЭСП, ежемесячно уплачивающими предпринимателями, то они могут подать заявку в случае, если их деятельность приостановлена в связи с ограничениями карантина. А вот за счет единоразовой уплаты ЭСП, которую они осуществили в период чрезвычайного положения, студенты 42 500 получить не могут и подавать не стоит. Но это объясняется тем, я говорил и в прошлый раз, что были вопросы по законности выплаты студентам, потому что по нашему действующему законодательству студенты не относятся к экономически активному населению, то есть они не могут быть и безработными, поэтому мы будем выплачивать 42 500 студентам, если они официально работали. Касательно женщин, которые находятся в декретном отпуске, в отпуске по уходу за ребенком, условия мы оставили так же, как и было в прошлый раз. То есть, если ребенку до 1 года, то выплачивается государственное пособие или социальная выплата по уходу за ребенком из фонда социального страхования. В этом случае они не получат. Но если после года женщина снова вышла на работу, то, как я уже выше сказал, работодатель за нее подаст. Если ушли в отпуск без сохранения и деятельность ограничена. Если официально есть индивидуальный предприниматель или же являются регулярными плательщиками ЭСП, то, конечно,
конечно же, при условии, что их деятельность приостановлена, также могут подать и получить 42 500. И те женщины, находящиеся в декретном отпуске, которые в прошлый раз в период ЧП впервые заплатили ЕСП, подтвердив свою неформальную занятость, они тоже в этот раз при отсутствии доходов и работы, если подадут заявление, также могут получить данные выплату. Теперь, куда и как подавать заявки. Значит, я уже сказал, что за наемных работников подаются только работодателями. При этом, к вниманию работодателей, хочу сказать, что вы должны подать заявление только за тех работников, которые направлены в отпуск без сохранения заработной платы. То есть, если у вас есть дистанционный режим работы, и вы оплачиваете работу на удаленке, они не претендуют на 42 500. Если у вас неполный режим рабочего времени установлен с оплатой, или же вы как работодатель объявили простой и оплачиваете соответствие с трудовым законодательством, в данном случае вы на 42 500 за таких работников не подаете. Вы подаете только за тех работников, которые находятся в отпуске без сохранения заработной платы из-за этой ситуации с карантином. Вы будете подавать через порталы Еңбек.кз и Егов.кз. Будет сервис, вы укажете свои реквизиты, например, указав БИИН, работодатель, юрлица, с других информационных систем всплывут все данные по вашему предприятию. Когда вы будете заполнять списки своих работников, укажете ИИН своего работника, и из информационных систем всплывут все данные по вашему работнику, которые вы можете сверить. Прошу внимательно заполнять банковские реквизиты своих работников, то есть указывать именно банковский счет, который состоит из 16 символов, а не банковскую карту, которая из 12. Вы будете, сервис устроен так, что вы будете одновременно подавать до 20 работников, отправлять, заполнять следующие 20 работников и отправлять, и в конце заверяете электронной цифровой подписью. И, естественно, хочу предупредить, что вы можете подавать за своих работников, если ваша деятельность ограничена в связи с последними усилениями карантина. А наемным работникам, вашим работникам подавать заявление не стоит, потому что они все равно приниматься не будут. И с другой стороны, подача заявления, она может создать какие-то препятствия для других лиц, которые подают. Вы, в свою очередь, после подачи заявления работодателям за вас, вы можете на портале Еңбек.кз и на ЕГОВ отследить свой статус, то есть по своему ИИН, посмотреть, заявка за вас подана, на какой стадии она рассмотрения, как это было в прошлый раз. Индивидуальные предприниматели и лица, занимающиеся частной практикой, они сами за себя подают эти заявления. Они могут подавать заявления также через Telegram-боты. Там будет дополнительно поле указать свои реквизиты, как индивидуального предпринимателя или частного практика. И здесь ваше единственное требование, что ваша деятельность должна быть ограничена, она приостановлена в связи с усилением карантина, и это проверят на местах и подтвердят районные городские штабы совместно с органами налоговой службы. И вы также, как и все, можете проверить свой статус последующий, на какой стадии находится рассмотрение вашей заявки. И последнее, оставшиеся физические лица, в том числе неформально занятые, которые платили, они подают сами за себя. Я, как уже сказал, ЕСП не уплачивается, через штабы эти заявления не проходят, они идут напрямую. Они могут, физические лица, подавать как на порталах, так и через Telegram. Боты. Единственное условие, вы должны четко знать, что вы можете подать и получить 42 500 только в том случае, если ваша деятельность, вот эта самостоятельная деятельность, она прекращена в связи с ограничениями усиления карантина. На всех порталах и на телеграм-ботах, как и в прошлый раз, внизу будет запись, которая по смыслу вы подтверждаете, что вы потеряли доход именно в связи с усилением карантинных мер. И также подтвердите ответственность за то, что эти сведения не ложные. И теперь я хотел бы сделать некоторые просьбы ко всем в связи с порядком подачи заявления. С завтрашнего дня все порталы заработают.
Мы сегодня завершили, их привели в порядок. Сегодня проводится их тестирование, и завтра они заработают. Заявление будете подавать на портале 42500yenbek.kz, на портале электронного правительства, а также через телеграм-боты для физических лиц дополнительно. В прошлый раз я говорил, что два банка проявили инициативу. Пока их система не готова, но они в ближайшие дни по мере готовности тоже подключатся. Ко всем, уважаемые казахстанцы, просьба. Заявление мы просим подавать один раз. Не стоит подавать его несколько раз, одно и то же заявление, или же подавать на каждом портале или на каждом телеграм-боте. Во-первых, это создаст нагрузку на порталы, и, во-вторых, будут созданы ограничения для других лиц, которые хотели бы подать эти заявления. В прошлый раз было подано 18 миллионов раз, поэтому убедительная просьба. Второе заявление мы сделали так, что оно проходить не будет. Будет сообщение, что по этому ИИН уже подано заявление, но подайте один раз. Когда вы подадите один раз, вам выйдет сообщение, что ваша заявка принята. И дальше вы можете уже отслеживать свой статус на порталах Еңбек.кз, Еголф.кз, на какой стадии находится на рассмотрении ваша заявка. Просим всех быть очень внимательными, особенно физических лиц по заполнению своего ИИН, заполнению банковских реквизитов, как и в прошлый раз. И здесь хотел бы еще также сообщить, что не будет такой даты, за которую вы должны прямо успеть подать. Это выплата за июль месяц. Все указанные каналы связи, порталы будут работать до 1 сентября. То есть вы еще месяц плюс можете всегда подать свою заявку. Были вопросы, почему бы не организовать выплату автоматически, потому что в прошлый раз все получили, и, мол, эти сведения есть в Министерстве труда. Конечно, все сведения у нас есть, но заявки все равно подавать необходимо. Потому что, во-первых, те ограничения деятельности, они не так жесткие, как в период чрезвычайного положения. То есть многие предприятия работают сегодня, строительный сектор, промышленный сектор, и сфера услуг, и торговля с некоторыми ограничениями работают. Потом могут быть случаи, когда человек в прошлый раз работал дистанционно, а в этот раз уже работодатель его вынужден отправил в отпуск без сохранения, а в прошлый раз по нему у нас данных нету, поэтому ему надо подать заявку. Поэтому заявление подавать будет нужно на электронный портал, тем более, что никаких дополнительных документов прикладывать не надо. Но, тем не менее, мы с Министерством цифрового развития прорабатываем вопросы, чтобы некоторым людям какой-то категории выплатить проактивно. То есть мы изучили всю базу, и с учетом тех ограничений в каждом регионе мы определили лиц, которые мы считаем с большой вероятностью их ситуация не изменилась, что они также остаются без доходов. Поэтому мы направляем сегодня всем направляем таким людям СМС, где просим подтвердить, что ваша ситуация такая же осталась с 5 июля, то есть вы и сейчас потеряли доход, и согласны ли вы на проактивное назначение. Если вы ответите «да», нажмете единичку на вашем сотовом телефоне, то мы получим это сообщение обратно, и это будет считаться поданным заявлением. И вам на следующий день, то есть в пятницу, не стоит подавать заявление на портал или на телеграм-боты. Это уже будет через СМС считаться, что вы подали свое заявление, подтвердили, что у вас потерян доход. И со следующего дня вы просто через сервисы будете следить за тем, на какой стадии находится ваше заявление. И последнее, я хотел бы обратиться к моим коллегам, к работникам, которые работают в районах, городских штабах, представителей палаты предпринимателей «Атамекен». Эти штабы работают с марта месяца, поэтому вы опытные работники. И обращаясь к работникам фонда социального страхования, корпорации правительства для граждан, я прошу выполнить свою работу по выплате 42 500 своевременно и качественно, чтобы у населения мы не вызывали вопросов. Рахмет, я готов ответить на ваш вопрос. Рахмет, Биржан Бидайбекулы. В эти минуты с нами на прямой связи представители средств массовой информации. Они готовы задать свои вопросы. Первый вопрос. Тамара Валь, вы на связи, пожалуйста. Биржан Бидайбекович, добрый день. У меня вопрос не совсем по теме. Вот пару часов назад на брифинге мы задавали вопрос представителю Минздрава по поводу выплатам медиков, которые заболели коронавирусом.
И господин Султангазиев сказал, что Минздрав сверяет списки, и потом они будут переданы в Минтруда. Скажите, есть ли у вас данные, какому количеству медиков были выплачены, заболевшим медикам были выплачены 2 миллиона тенге, и сколько семей погибших медиков получили по 10 миллионов тенге выплаты от государства? Угу. Вопрос понятен, уважаемая Тамара. Значит, скажу, что данная компенсация выплачивается в соответствии с совместным приказом, приказ совместно Минздрава и Минтруда. Источником средств, оператором по выплате компенсации определен Государственный фонд социального страхования, который находится в нашем ведении. Заявки на выплату компенсации подают Управление здравоохранения регионов на основании решения соответствующих их комиссий. На сегодня, на 14.00 от Управления здравоохранения регионов поступило 123 заявки с 6 регионов. И в соответствии с правилами мы в течение 3 рабочих дней Фонд социального страхования выплатит по 2 миллиона этим людям на те реквизиты счета, которые указаны в этих заявках. Среди 123 заявок, на лиц медработников умерших нет. По ним пока еще не подавались. Спасибо за ответ. Тамара, есть ли уточнение, дополнение? Нет, спасибо большое. Спасибо вам. Кирилл Сурак, за Казах Таймс. За Казах Таймс редакциясы. Ага, микрофон қосылсын. Қайырлы күн. Қайырлы күн, естіліп тұр, сұрағыңыз. Қайырлы күн, министр Нұрымбетов мырза. Өтініш, үш сұрақ бар еді. Жауапқа тайқымай, тура, нақты жауап берсеңіздер екен. Өйткені сұрақты алдын ала жолдағаныңызға қарамастан, шенеуніктер журналистердің жауаптарынан ауытқып жатыр. Бірінші сұрақ. Тәуірден бері небәрі үш ай өтті, бірақ осы уақыт аралығында үкіметтің 42.500 теңге төлеу туралы бағдары бірнеше емес көп рет өзгергенін бәріміз білеміз. Тіпті бұдан кейін төленбейді дегенде нақты вице-премьердің жауабы болды. Жалпы осы жайттарды ескере отырып, қазіргі азамат қоғам белсенділері үкіметтің бұл модераторлық жұмысқа дайын еместігін көрсетеді деп ащы сынға алып жатыр. Тоқаев президенттің халық үніне құлақ түретін мемлекет тұжырымдамасына бұл министрліктің бұл әрекеті қайшы емес пе? Екінші нақты сұрақ, осы бір айға жоспарланған бір жолғы төлем мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорынан жолданатын белгілі. Өткен екі айдағы және шілде айын қоса есептегенде үш айда жалпы 2500 теңгелік әлеуметтік жәрдемақын төлеуге мемлекет тарапынан нақты қанша көлемде қаржы бөлінді. Үшінші сұрақ, осы пандемияның ертерек аяқталған бәріміз үміттенеміз, бірақ ұлттық локдаун созыла қалған жағдайда келесі айға төлеу қарастырылып жатыр ма тетік ретінде? Осы үш сұрақ. Рахмет сұрағыңызға. Енді өткенде де жауап бергем. 42.500 төтенше жағдай кезінде мемлекеттік сақтандыру қорының есебінен төленді. 4.608.000 адам алды. Және оған сақтандыру қорының 322 миллиард теңгесі жұмсалды. Әрине өткенде оны премьер-министрдің орынбасары ғана емес, мен де айтқан болатынбыз. Бүгінгі таңға сол сақтандыру қорының мынау қаржылық мүмкіндіктері шектеулі деп. Бірақ дегенмен де бүгін бұл халықтың да сұрауы, мынандай қажеттілік туындады. Соның біздің еліміздегі заңдар бойынша бұндай төлемдерді ел президентінің тапсырмасы болса жасауға болады. Сондықтан ел президенті осындай тапсырма берді. Сөйтіп біз 42.500 теңгені шілде айында тағы да төлеу жөнінде үкіметтің тарапынан шешім қабылданды. Ал енді өткен екі айда мен тағы да айтып кеттім. Өткен екі айда төленгені 322 миллиард теңге. Енді алдағы шілде айына оның қанша қаражат болатынын, жаңа сіз сұрағыңыз қанша бөлінді деп, бұл мемлекеттік сақтандыру қорынан төленетін қаражат болсын, бұл жерге арнайы қаражат бөлініп тұрған жоқ. Бұл мемлекеттік сақтандыру қорының активтерін босату арқылы қаржылай қамтамасыз етіп отырмыз. Сондықтан бұл шілде айында қанша ақша жұмсалатыны, ол біздің қазақстандықтардың берген өтінішіне сәйкес белгілі болады.
Үшіншісі, сіз жаңа айтып атсыз, я бәріміз сізбен бірге қосылып осы індетті жойылуына үміттенеміз. Қазір үкіметтің тарапынан бүкіл қоғам болып осы індетпен күресуде, бүкіл шаралардың бәрі, күш-жігердің бәрі осы халықты емдеумен, бүкіл жағдай жасаумен болып отыр. Сондықтан сіз айтқандай, Құдай қаласа, осының бәрі сәтті болып кетсе екен, бітсе екен дейміз. Бірақ егер де ары қарай жағдайға бәрлігі байланысты болады, егер сол жағдайға қатысты, сіз жаңа тағы да төлем бола ма дейсіз, ол туралы мынау індетке қатысты жағдайға байланысты шешім бөлек қабылданатын болады. Рахмет сұрақтарыңызға. Кезекте Асылбек Данияр, Астана телеарнасы. Микрофон қосылсын. Естіліп тұр ғой? Естіліп тұр, сұрағыңыз. Қайырлы күн, құрметті Біржан Бидайбекұлы. Менің алғашқы сұрағым, ол жаңа айтып өттіңіз ғой, өтініштер бірінші қыркүйекке дейін қабылданады. Неге бірінші қыркүйекке дейін? Екінші сұрағым, жаңағы жұмыссыз адамдар, жұмыссыз болғанда да жаңағыдай еңбекке жарамсыз адамдар да осы 42500 теңге ала ма? Өткен жолы жаңағыдай осы жұмысқа жарамсыз, оның үстіне жаңа мүгедек адамдарға осы әлеуметтік төлем автоматты түрде жаңа тағайындалған болатын. Еңбекке жарамсыз адамдар туралы екінші сұрағыңызды қайталап өтсеңіз және микрофонды жақындатып еңбекке жарамсыз адамдармен қоса кімді айттыңыз ала ма деп? Еңбекке жарамсыз және мүгедек азаматтарды айттым. Аха, түсінікті. Енді біріншісі, құрметті Асылбек, жаңағы бірінші қыркүйекке дейін, енді шілде айына төленеді деп үкіметтің тарапынан шешім қабылданды. Сондықтан мына шілде айы ертең бітті деп, міне бірінші тамыз келді, болды қабылдамаймыз деген әрекетке бармау үшін біз тағы да бір ай мүмкіндік өзімізге де жасап жатырмыз, халыққа да. Егер біреу үлгермесе, кейін беріп жатса, сол тағы да бір ай осы шілденің төлеміне өтініштерін беруге ыңғайлы жағдай жасаған түріміз. Бірінші қыркүйекке дейін тағы да бір айға созып қабылдау. Мына портал жабылып қалмау керек, үлгермей қалдым деген адамдар болмау керек деген әрекетіміз. Енді жаңа еңбекке жарамсыз біздің мүгедек жандардың осы 42500-ге төлемге қатысты. Енді ол азаматтарымыз бізде мемлекеттің тарапынан жәрдемақылар алады, бірақ оның ішінде жұмыс істейтін азаматтарымыз бар. Бізде елімізде 700 мыңға жуық мына мүгедек жандарымыз бар, солардың 112 мыңы жұмыс істейді. Егер де бүгінгі мына ереже бойынша мүгедек жандарымыз ресми жұмыс істеп жүріп, ол жалдамалы жұмыс бола ма, жеке кәсіпкер болды ма, егер де осы мына індетке қатысты, карантинге қатысты енгізген шектеулердің салдарынан жұмыстары тоқтап қалған болса, ол кісілер өтініштерін беріп, өздері немесе жұмыс беруші 42500 теңгені ала алады. Асылбек, қосымшаларыңыз? Сұрағым менде, иә. Екінші сұрағым, мен бұл сұрақты өткен жолда қойған едім, өкінішке орай нақты тиянақты жауап ала алмадым. Осы әлеуметтік төлемді заңсыз алғандарға қандай жаза қолданылады? Айыппұл салына ма, әлде басқа да шаралар бар ма? Осыған толық жауап беріңізші, өтініш. Мынау біз жауапкершілік деген кезде, мысалы жеке тұлға, сіз мысалы бейресми жұмыс істейсіз, жеке кәсіпкер бердіңіз. Бұл жауапкершілік дегеніміз, бұл төлемді өтінішті сіз сол шартқа сәйкес болған жағдайда беруге, яғни сіздің жұмысыңыз тоқтап қалды, табысыңыз шектелді. Егер де ертең ол анықталатын болса, жауапкершілік деген мынау мемлекеттік сақтандыру қоры соны төлеген, сол қаражатқа жауапты, ол кісіге мынау претензия қоюы мүмкін, соны қайтару жөнінде. Егер де сондай әрекетке баратын болса, егер де сондай жалған мәлімет бергені анықталып жататын болса, бұл жауапкершілік деген сол. Ал енді мына жұмыс берушілердің тарапынан жаңа айтып жатырмыз, өткенде де айттық, айтып жатырмыз, ол жұмыс берушінің біріншіден жұмысы шектелу керек, екіншіден ол тек қана ақысыз демалысқа жіберген жұмысшыларына беру керек. Егер де ертең күні анықталып жатса, жұмыс беруші жалақысын алып жүрген, тұрақты жұмыс істеп жүргендер азаматтардың үшін берген болса жұмысшыларын, әрине ол заң бұзушылық. Оны мысалы тексерген кезде де ол анықталатын болса, біріншіден ең кем дегенде мемлекеттік сақтандыру қор сол мекемеге өзінің арыз талабын қойып, оны өндіру, қайтып өндіру талабын, іс-әрекеттерін жасайды. Егер оны орындамаса, әрине сотқа да жүгінуге мүмкіндігі бар. Енді ары қарай соттың шешіміне
байланысты болады. Сондықтан барлық тестеріні сұранатыным осы тек қана табыстан айырылған жағдайда беріңіздер, ертең бір қосымша сұрақтар туындап қалмайтындай. Жауабыңызға рахмет. Келесі сұрақ 31-ші телеарна өкілдері байланыста бар ма? Рахмет. Жоқ, жалғастырайық. Атамекен бизнес телеарнасынан журналист Арай Сүгірбай. Сіз өткен жолғы брифингте акциялардың сатылатын және содан түскен ақшадан 42.500 теңге берілетін айттыңыз. Сіз қандай акциялар жөнінде айттыңыз және сол туралы толығырақ айта кетсеңіз. Сондай ақ одан қанша қаражат түседі деп болжануда? Құрметті Арай, мен өткенде айттым, ол былай, мемлекеттік әлеуметтік сақтандыру қорының есебінен 42.500 теңге төленеді. Және де одан кезде айтқаным, оған арнайы қаражат бөлінбейді, ол қордың активтерін босату арқылы. Оған мен өткенде айттым, ұлттық банк бізге көмек береді, себебі мынау мемлекеттік сақтандыру әлеуметтік қорының активтерін басқаратын ұлттық банк. Ол жердегі активтер әртүрлі құнды бағалы қағаздарға енгізілген. Енді оның қандай қағаздары десеңіз, енді оны ұлттық банктың құзырында, егер бір ресми сұрау болса, біз ұлттық банктың келісімімен ол мәліметті де алып беріп көрейік. Ал енді қанша қаражат түсетті болжануда, бұл жерде біз енді бір нақты осынша қаражат түсі көрек делмейміз. Бұл жерде біз бүгін ережені қабылдадық. Ақшаны төлейтін мемлекеттік сақтандыру қоры, ол жерде ақшаны қаржылай мәселесін қалай шешеміз, ол халықтың проблемасы емес, ол өкімет пен ұлттық банктің проблемасы. Сондықтан халықтың тарапынан қанша өтініш түседі, сол өтініштердің бәрі қанағаттандыру керек. Сондықтан өтініштің түскен санына қарай қаржы да қарастырылады. Рахмет жауабыңызға. Саида Турсуметова, Элитар КЗ. В прошлый раз за второй месяц многие так и не получили выплату, равно как уведомление об отказе. К примеру, частные детские сады, в которых не размещен госзаказ, сейчас на грани закрытия. Сейчас руководство не знает, с чего людям начислять отпускные, стабильных финансовых поступлений из-за режима ЧП, а после и карантина не было. Если люди не получили уведомление об отказе выплате, а средства им так и не поступили, что это означает? В Государственном фонде соцстрахования разумительного ответа нет, пишет Саида Турсуметова. Значит, уважаемая Саида, в прошлый раз за два месяца я уже говорил, что поступило очень много заявлений. 8 миллионов человек подали почти 18 миллионов раз. И на все 18 миллионов заявлений были направлены СМС-сообщения о результатах рассмотрения, без исключения. Но, коли вы задаете этот вопрос, значит, вы знаете какие-то факты. Это может быть, то есть случай, когда и выплаты нет, и об отказе в выплате СМС не пришло, это может быть только в тех случаях, если у заявителя не был указан номер мобильного телефона, или же в указанном мобильном телефоне оно было указано ошибочно, или же он отправлял заявление с мобильного телефона другого человека, и поэтому СМС мог получить другой человек. Что касается частных детских садов, то в прошлый раз, насколько мы знаем, ограничение не распространялось на государственные дошкольные учреждения, поэтому частные работники частных садов могли подать заявление. Если кто-то не получил, это, наверное, были основания другие. Там, может быть, не было социальных отчислений и так далее. Мы на этот раз это все упростили. И насколько, если в прошлый раз они не получили по каким-то причинам, мы в правилах, помните, последний раз внесли алгоритм обжалования. Сегодня те же районные штабы рассматривают такие заявления, чтобы уточнить, выяснить причины, потому что в каждом случае нужно будет как бы разбираться. На сегодня почти 3000 человек заявления рассмотрели, если быть точно, 2999, и районные штабы могут так рассмотреть. Что касается выплаты за июль месяц, насколько мне известно, по постановлению главного санитарного врача республики, запрет на деятельность в этот месяц наложен и на
учреждения дошкольного образования. Поэтому, если работники вот, частных детских садов были вынуждены, как вы сказали, из-за отсутствия средств отправить в отпуск без сохранения заработной платы, то с завтрашнего дня работодателю нужно подать заявление на портал и этим работникам получить 42 500. Спасибо за ответ. Жанар Сердалина, если на связи, пожалуйста, ваш вопрос. Алло. Да, мы вас слышим. Пожалуйста, ваш вопрос. Жанар, вы с нами? Пока технические работники восстанавливают связь, мы продолжим. Поступают еще несколько вопросов, в частности, Рабига Дюсингулова, Тенгри Ньюс Кейз, задает такой вопрос. Министерство здравоохранения просит лиц старше 65 лет избегать контактов и не выходить из домов. Среди них есть категории, которые не получат выплату в 42 500, так как уже получают от государства пенсии. Также есть инвалиды, которые получают пособие, но они также не могут претендовать на 42 500. И пенсионеры, и инвалиды находятся в сложнейшей ситуации сейчас, так как более подвержены риску заболевания. Учитывая дефицит лекарственных препаратов, коек, аппаратов ИВЛ и других вспомогательных аппаратов для поддержки дыхания, не считаете ли вы Министерство труда и социальной защиты населения, что пенсионерам и инвалидам тоже нужно выделить данную выплату? Уважаемый Рабига, конечно же, вы правильно поднимаете вопросы, да, с заботой о старшем поколении, о лицах с инвалидностью. Конечно же, что касается, вот вы сказали, дефицит лекарственных препаратов, коек, аппаратов ИВЛ. Я думаю, сегодня службы здравоохранения бросили все силы и решают эти вопросы. Касательно выплаты, в данном случае 42 500, ее основание, она предназначена для тех людей, которые работали и потеряли свои доходы с усилением карантинных мер. Поэтому наши уважаемые пенсионеры и получатели пособий лица с инвалидностью, они также могут претендовать на эту выплату, если они работали. Если они работали по найму, то работодатели за них будут подавать заявление. Если они были индивидуальными предпринимателями или постоянными плательщиками единого совокупного платежа, то они также будут претендовать на получение 42 500. Это касается и людей пенсионного возраста, и лиц с инвалидностью. На этот раз, я уже сказал, оно более упрощено. Мы требовать там оплаты пенсионных взносов за какой-то период, там не более одного раза за последние 12 месяцев или социальных отчислений требовать не будем. Здесь будет только единственный факт, именно приостановление деятельности, потери дохода, которые подтвердят на уровне районных штабов соответствующие органы. Поэтому эти люди, категории граждан будут претендовать. Но одновременно я хочу сказать, что наши уважаемые пенсионеры и лица с инвалидностью получают по линии государства пенсии и государственные социальные, государственные специальные пособия. Ежемесячно мы выплачиваем до 300 миллиардов тенге. И они никогда не прекращались, и в условиях кризиса не прекращались, и они повышались. Если в начале года они были повышены традиционно, как ежегодное повышение, то с 1 апреля по поручению главы государства они были повышены именно в связи вот с этой сложной обстановкой, связанной с чрезвычайным положением и с коронавирусом. Вот еще один вопрос. Уполномоченный по правам детей Аружан Сайн считает, что у казахстанца, который получает 42 500, может быть несколько детей. Не считаете ли вы, что социальные выплаты должны назначаться в зависимости от количества детей в семье? И планируете ли вы рассмотреть данный вопрос? Но 42 500 – это не единственная социальная выплата в нашей стране. У нас выплачивается с бюджета порядка 39 социальных выплат, ежемесячно порядка 300 миллиардов тенге. Из них 8 государственных пособий и 3 выплаты, они связаны именно с поддержкой семей, имеющих детей, и непосредственно детям. Это и пособие при рождении ребенка, по уходу за ребенком. Мы в этом году ввели, если вы помните, новое абсолютно государственное социальное пособие многодетным семьям, где как раз учитывается
количество детей. И сегодня 390 тысяч многодетных семей, которые воспитывают более 1 миллиона 700 тысяч детей, они получают ежемесячно данное пособие, и которое зависит от количества детей. Семьи, которые имеют низкие доходы, малообеспечены, они получают адресную социальную помощь, которая также рассчитывается и уплачивается каждому члену семьи, включая детей. Сегодня у нас 128 тысяч семей, где проживает 660 тысяч человек, получает адресную социальную помощь, из них 442 тысячи – это дети. Они также получают государственный гарантированный социальный пакет. Поэтому политика в социальных выплатах по поддержке именно семьи, имеющих детей, она реализуется, и средства, обязательства, они выполняются в полном объеме. Я даже хочу сказать, что именно средства, выделяемые на эти государственные пособия и выплаты, связанные с детьми, она у нас в этом году по сравнению с прошлым годом существенно увеличилась, более чем в полтора раза. Если в прошлом году расходы были 372 миллиарда, то в этом году 581,5 миллиардов тенге. Но надо понимать, что каждая выплата есть свои основания различные. В данном случае 42 500 основания служит именно потеря доходов в связи с усилением карантина. То есть государство оказывает небольшую помощь именно тем, кто работал. И в данном случае тоже эта выплата дается не всей семье. Если в семье есть несколько работающих, и они также потеряли доходы, то независимо от этого, каждый член семьи, который работал и потерял свои доходы, получит 42 500. Спасибо. Спасибо большое. Уважаемые режиссеры, мы смогли наладить связь? Жанар Сердалина, Best News KZ. Пожалуйста, ждем. Нет, слышно? Вот сейчас мы вас слышим, пожалуйста. Здравствуйте, здравствуйте. Добрый день, здравствуйте, Жанар, задавайте ваш вопрос. Хорошо, здравствуйте. Бижан Бидайбекович, вопрос от моих коллег первый. Индивидуальные предприниматели, они бывают разные. У кого-то есть, скажем, магазины, точки, да, там, купи-продай, и они как-то могут там ежедневно или ежемесячно ждать какой-то кэш, какую-то прибыль. А есть индивидуальные предприниматели, которые владеют, скажем, СМИ, да, форма собственности не такая. И вот у них заработки, они, знаете, от случая к случаю. Ну, получилось, например, в июне заработать, заработал. А в июле и в августе он знает, что ему не предстоит, ему, у него не будет заработка. Так вот, вопрос, может ли в этом случае ИП без наемных работников, владеющий СМИ, который не имеет он права остановить, то есть СМИ работает каждый день, но он доходы не получает. И вот в этом случае сможет ли он за июль получить 42 500, если у него в июне был, скажем, небольшой заработок? Это первый вопрос. И второй вопрос, как вы прокомментируете предложение некоторых экономистов выплачивать 42 500 не за счет фонда, а за счет пенсионных отчислений казахстанцев? Спасибо большое. Да, уважаемая Жанара, спасибо за вопросы. Первое, вы сказали, индивидуальный предприниматель, который владеет СМИ, если у него сейчас нет доходов, может ли он получить 42 500? Но здесь нужно ориентироваться из чего. Здесь эта помощь будет оказываться предпринимателям, наемным работникам тех организаций, деятельность которых ограничена в условиях карантина. То есть постановлениями санитарных главных врачей их деятельность как бы запрещена в этот период. Насколько мне известно, деятельность средств массовой информации не в период чрезвычайном положении, и на сегодня она не приостанавливалась, не запрещалась, не ограничивалась. Исходя из этого, наверное, тот индивидуальный предприниматель, который владеет СМИ, он не может претендовать на 42 500. Если у него сегодня нет дохода, как вы сами сказали, то это, наверное, зависит от его деятельности. Может, это кредиторская задолженность, за какие-то услуги не заплатили. Но это его сама деятельность СМИ, она не ограничена. Поэтому это будет главное условие. Второе, вы сказали, как прокомментировать мнение людей, что вместо 42 500 из фонда социального страхования ее отдать из единого накопительного пенсионного фонда. Да? Но в данном случае, как я думаю, в данном случае это помощь со стороны государства, небольшая, но помощь именно работавшим людям, которые потеряли доход в связи с усилением карантинных мер.
то есть ограничительных мер, которые предприняли государственные органы. И поэтому, наверное, эта помощь, то, что она оказывается либо за счет бюджета, либо за счет Государственного фонда социального страхования, средств, это правильно. А в случае пенсионных накоплений, это все-таки, наверное, личные сбережения граждан. Это их собственность, поэтому в данном случае, наверное, вместо 42 выплачивать это неправильно. Эту помощь в данном случае должна оказывать государство и за счет средств государственных. А выплаты, то есть выплачивать 49 500 за счет пенсионных накоплений, такой вопрос не вставал, и он официально даже не рассматривался. Спасибо за ответ. Жанара, есть ли дополнение, уточнение? К сожалению, связь немножко подводит нас. И еще один вопрос. Азаттык Рухы. Сіз баяндамаңызда цифрлық даму министрлігімен біз кейбір категориядағы адамдарға проактивті төлем төлеуге шешім қабылдадық дедіңіз. Проактивті төлем туралы түсіндіріп өтсеңіз. Ол төлемді қай категориядағы адамдар алады? Бұны, значит, проактивті төлемді, расында да біз бүгін цифрлық даму министрлігімен жұмысты пысықтап отырмыз. Біраз адамдар бүгін СМС алды. Оны кімге береміз? Ол қалай? Проактивтік деген, мынау порталға, телеграмға өтінішін бермей, өзінің келісімі бойынша біз мына сырттай тағайындап төлеу әдісі. Бұл жерде біз жаңағы барлығын зерттеп шықтық. Мысалы, мына жалдамалы жұмысшылар, немесе жеке кәсіпкерлер, жаңа бүгін айтып жатырмыз, олардың жағдайы өзгеріп қалуы мүмкін төтенше жағдайға қарағанда. Біріншіден төтенше жағдайға қарағанда бүгінгі карантинных шектеулер, ол жеңілдеу бір жағынан. Екінші жағынан 5-ші шілдеден енгізген шектеулерді әр өңірде әр түрлі. Әр өңірде өзінің бас санитарлық дәрігерлері өз шектеулерін қойып жатырмыз, жағдайға қатысты. Сондықтан жеке кәсіпкерлік, жалдамалы қызметтегілердің жағдайы өзгеріп қалуы мүмкін. Сондықтан да біз бұл жерде проактивтік тағайындауға бармадық. Бұны біз өтініштерін қабылдап, жаңа штабтар ақылы белгілегенде дұрыс көрдік. Ал енді мұны өз бетінші жұмыспен қамтылғанда тұрақты түрде бірыңғай жиынтық төлеп жүрген азаматтардың ішінен сараптай келіп, басқасынан біз өткендегі мәліметтерді алдық, осыны әр өңірдің сөйтіп, осы кісілер шамамен жағдайлары өзгерген шығар. Енді басым сол кісілер тағы да береді. Және де оны тексеріп, біздің жүйе бойынша, ереже бойынша бәрібір де олардың берген өтініші сай келеді деп, ережеге деп санаған азаматтарымызды біз бүгін СМС жібердік. Сөйтіп, о кісілерден өздерінен растау сұрадық. Сіздер өткен жолы 47500 теңгені сәтті алдыңыз. Осы жолы бірінші шілдеден жағдайыңыз сол қалпында қалды ма? Сіз әлі табыссыз жүрсіз ба? Немесе табыссыз қалдыңыз ба деп. Егер де ол кісілер рас, я солай қалдым деп өзінің белгісін берсе, біз сол кісілерге өтінішін бермей, сырттай тағайындап, төлемді іске асыруға дайынбыз. Бұл жағдайда тағы да сұранам. Бүгін сондай кісілердің бәрі СМС алады. Ертең күні порталға өтініштеріңізді берудің қажеті жоқ. Ертеңнен бастап еңбек кезетінде өздеріңіздің мәртебелеріңізді қадағалап, тексеріп отыруыңызға болады. Құрметті Біржан Бидайбекұлы, алаңызға келіп ақпарат бергеніңіз үшін алғыс білдіреміз. Құрметті көрермен, осымен Қазақстан Республикасы президенті жанындағы орталық коммуникациялар қызметінен тікелей көрсетілімді аяқтаймыз. Эфирде келесі кездескенше.